Ассалаумағалейкум, қазақ елі! Так, в общем, жаңалық, өзгеріс: мына жақта брудерда тұрған балапандарды алып келдім да, алып келдік та, мына жаққа, в общем, қостық. Так, міне, ол балапандар. Не, бәрі жүр жақсы. Бағана шөп тастап қойғам. Мына бидай, оның алдында осы жақта окейлі тұрған, солардың бидайлары. Не, балапандар, бәрінің халдары жақсы, ақырындап өсіп жатыр уже, шүкір, ақырындап, нормально, Алла деп. Мына жақта енді бұйыртса жасаймыз, қазір бастайтын шығармыз, себебі мына Кучинский юбилейныйдың балапандарын сол жаққа жіберу керек. Мына кучинскийлардың балапандарын сол жаққа жіберу керек мыналарды. Себебі неліктен десеңіздер, мыналар кішкентайлардың қасында уже қысылысып, бір бірін шұқып, тамаққа таласып, сөйтіп нетеді. Міне, брудер қазір тап таза, ішінде бірде бір балапан жоқ. Так, енді мына жақта кеше қосқан өгейлі жүр тауықтар. Так, сағат бізде 2 болды, 2:30. Екі ақ жұмыртқа алып кепті, бірақ та шүкір, Аллаға шүкір, бұйырғаны екі жұмыртқаның өзі де жұмыртқа. Мына кохинхиндарымды көрсете кетейін. Енді, достар, ешқандай видеоға тематика шықпаса да, просто жай тауықтарымды түсіріп, сөйтіп неғып жүремін. Ешқандай видеоға тематика шықпаса да, тауықтарымды түсіріп, сөйтіп неғып жүремін. Міне, әтешім, күш, күш, күш. Міне, әтешім, тауықтар, міне, әтеш. Міне. Почти бойы мынаумен бірдей. Міне, кеше бұлардан үш жұмыртқа жинап алғанмын мен ана жақтан. Так, бұлар халдары жақсы. Енді бұйыртса, сіздерге бір жақсы жаңалық айтып кетейін, тыңдап алыңыздар. 2 күннен кейін, 2 күннен кейін, иә, бүгін 12-сі бізде, Алланың қалауымен 2 күннен кейін, 14-і күні осылардың бірінші балапандары шығады. Соларды сіздерге қандай болып шығады, қалай болып шығатынын түсіремін енді, Алла бұйыртса. Так, осы тауықтар, мына ломон браундарды неғып тумай жүр деп ары ойладым, бері ойладым, сөйтіп сондай выводқа келдім, что оларға жер кішкене кем, жер жетіспейді, сол себептен тумай жүр деп ломон браундар. Жарайды, достар, ассалаумағалейкум! Сіздермен болған мен, Ерал, және Қазақстан тауық каналы. Видеолар болса, обязательно түсіремін. Арнадан алыстамаңыздар, сау болыңыздар.